Қайырлы күн оқырмандар. Бана субсидия бойынша қандай мамандықтардан бергенде одобрение береді дейді ғой, мақұлдайды деп сондай сұрақтар келеді маған. Мынау еңбек kz-ге кірсеңіздер, осылай 2025 жылдың 100 топ мамандығы бар. Осы бойынша егер де өтініш берсеңіздер, субсидияға сонда сіздерге одобрение беру мүмкіндігі жоғары болады. Яғни бізде заявка берген кезде осы бойынша беруге тырысамыз. Мен соны қазір сіздерге көрсетемін, қай мамандықтар екен. Бірінші қазақшасын шолып өтемін. Бірақ кейбір сөздер дұрыс түсініксіздеу болып келеді аударғанда. Шатыршылар, мына құрылыс монтажшылар, пішіндер мен ядролар. Енді аударылуы дұрыс аударылмағандай түсініксіздеу. Қазір соңына қарай көргенде орысшасын тоже нетем осылай. Сонда қандай мамандықтар екенін қарап шықсаңыздар болады. 100 мамандық. 2025 жылдың статистикасы бойынша осы мамандықты бойынша жұмыс іздеушілер саны көп. Сол себептен олар осы мамандықтарға басымдық беріп, субсидияны бөлгенде осы мамандықтарға бөлінеді. Яғни мына жерде толық жазылған. Жастар практикасы бойынша қанша беріледі. Бұл арнайы 2025 жылға нұрлы жол несі бойынша солай неткен міне. Инженерлер көбінесе жұмыс сұраныста. Осы мамандығымыз инженер бойынша берсеңіз субсидия, онда аласыз субсидияны. Дизайнерлер, специалист, логистики, таможни, агенты, строительный жұмыскерлер, көбінесе яғни қызмет көрсету жұмыскерлері және де өндіріске қатысатын жұмыскерлер екен, байқасаңыздар. Электриктар дейді міне. Сборщики, слесари, сварщики. Осы мамандықтарды сақтап алсаңыздар болады. Немесе мен телеграм каналыма жазсаңыздар, кірсеңіздер осы спискті жазып қойғам. Мына еңбек сайты әдімі. Содан сіздерге көрсетіп